Sağolmasınlar hürmetli okçular. Bugün bizim kanalımıza 10. sınıf algebra ve analiz bastamaları. Sabahımızın tağırıbı trigonometrik funksiyalar, onların kasiyetleri ve grafikleri. Tağırıbı sayı oku maksatı trigonometrik funksiyalar anıqtamaların kasiyetlerini bilu ve onların grafiklerini sala bilu. Yani bugün sendenmen y'den sin x funksiyasını karastırdım bu sabah. Aldımen sabahımız bastamas burun aldığımız sabahtağı miğa şablonu tapsırmasına toxtalayın. Miğa şablonu tapsırmasına mınaday edi. Sıraq belgisinin orna qanday san sakes keledi. Endi ar bir üçbürüşte bir zaңdılıq bar dep aytqan bolatın ötken sabahta. Endi mına zaңdılıqtı ayta keteyin. Mına 5 degen san men 7 degen sanды көбейтесіз. Ол 35 шығады. 35'ten 12'ni азайтсаңыз 23 шығады. Yani, келесі 8 жердегі 6 48 48'ден 8'ді азайтсаңыз 40 шығады. Сол 40-ға. Дәл сол ретпен 10-ды 4-ке көбейтсеңіз 40 болады. 40-тан азайт 6-ны азайтсаңыз 34 деген жауап шығады. Яғни 34. 34 деген жауап бізде А жауабында екен. Осы жауапта бізде каналда көп деген көрермендер сұр жауап берген болатын. Ал енді бүгінгі сабақтың миға шабуыл тапсырмасы. Бір тордың ішінде қояндар мен тауықтар бар. Тордың ішінде 240 аяқ, 100 бас бар болса, қояндар саны қанша дейді? Енді мұқият, бұл жерде логикаларыңыз керек болады. Қояндар мен тауықтар деген ғой. Қоянда 4 аяқ бар, тауықта 2 аяқ бар екенін ұмытпайсыздар. Яғни аяқтарының санағында 240 аяқ болған. Бастарын санасаңыз 100 бас болған. Яғни жалпы қояндар мен тауықтардың саны 100 де. Ал іске сәт осы есепті шығарыңыздар. Комментарияға жазыңыздар. Дұрыс жауап. Ал біз сабағымызды бастаймыз. Y-тен sin x функциясының графигі және қасиеттері. Енді бұл тақырыпты бастамас бұрын сендермен 8-9 сыныпта өткен тригонометрия курсын қайталап кетейік, яғни соның ішіндегі кесте, иә, тригонометриялық функцияның мәндері. Яғни біз бүгін синус функциясын қарастырып отқан кезде тек қана мен синус алдым. Синус 0 градустан 0-ге тең, 30 градуста 2-ден 1-ге тең, 45 градуста 2-ден 2-ге тең, 60 градуста 2-ден 3-ге тең деп жаттаған болатынсыздар, иә. Осы кестені тағы да жаттап алуға кеңес беремін жаттамағандарыңыз бар болса. Ал енді функцияның графигін салайық. Яғни y тең sin x функциясының графигін мынадай деп ойлаймын. Периоды. Қазір қасиеттеріне тоқталамыз. Енді кестемен салыстырайық. 0 градуста синус 0-ге тең болды. 0 берген кезде 0 болды. 90 градуста 1-ге тең болған, иә? 90 градуста 1-ге тең болған. Яғни 90 градус деген π бөлінген 2 радианды өлшеу. Y-ге 1-ге тең болған. 180-ді қайтадан 0-ге тең болады. 270-ді минус 1-ге тең болады. Оның түрі 270-ді минус 1 деген 270-ді минус 1. И кестедегі мәндерін сәйкес қойып шықсаңыздар, яғни график пайда болады. Бұл sin x функциясының графигі синусоида деп аталады. Енді y-тен sin x функциясының графигінің қасиеттеріне тоқталайын. Қасиеттері мынадай. Бірінші қасиеті анықталу облысы минус x-тен плюс x-ке аралығы деген, иә. Минус x-тен келе жатыр плюс x-ке дейін, яғни тоқтамайды. Келесі. Мәндер жиыны минус 1 мен 1-дің арасында дейді. Мәндер жиыны деген y-тің қабылдайтын мәндері, мына y көзі болатын, иә, естеріңізде болса. Яғни мәндер жиыны қарап тұрсаңыздар, мына 1-ден үсті жағы 1, астыңғы жағы минус 1. Яғни осы минус 1 мен 1-дің арасында жатады. Мәндер жиыны деген y-тің қабылдайтын мәндерді тағы да қайтала кетейін. Келесі үшінші y-тен sin x функциясы шектелген. Яғни 1 мен шектелген, бірлік шеңбер түрінде. Келесі төртінші sin x функциясының периоды 2π-ге тең болады әрқашан. Оны қазір сызбадан көрсейін. 2π дегеніміз 360 градус қой. Яғни 360 градусқа дейін 0 градуста мына жерде басталған график тауға шыққан.
Sayağa düşkün, kaytına jerge keldik. Yani ekpi. Ekpi sayın ol kaytalanıp oturadı. Tağı da ekpi, ol 4 bege gelgen kezde tağı 3 jerge keledi. 6 bege tağı 3 jerge keledi. 8 bege tağı 3 jerge keledi. Amına mına bitti men şağı, onu tüsünüp şağı. Ya. Şimdi 5-ci, y'nin sinüs x funksiyası tağı funksiya. Sinüs minus x, minus sinüs x. Ya, bunu sınıp ötken kasiyeti edi. Minus takım altına şağıdım. Onun grafiği koordinatlar basına karaganda simetrial. Jalpy simetrial simetrial funksiya simetrial bolsa onda bul ne tak ne jüp bolat. Jüp funksiya degenimiz y-көрсөнө катышты симметриялык функциялар, ал так функциялар декарттык координаталар бас нүктөсүнө катышты симметриялык функциялар болот. Алтынча y-тең sin x функциясы fpk dan pi plus xpk аралыгында оң мандар кабылдайт. Мен айтып аткан жери k бүтүн сан деп тур го энди. K бүтүн сан дегенибиз k'ның орнына мысалы кандай да бир сан койсоңуз, 0 койсоңуз, яны 0 градус болот. Мен жерге коёюм, k тең 0 болсо, анда 0'де пи бар. Эгер k тең минус 1 болатын болсо, онда k'ның орнына минус 1 коёт болсоңуз, минус xpk болот. K'ның орнына минус 1 коёт болсоңуз, минус xpk болот. Пиден xpk жасаңыз, минус пи болот. Болду. Яны сону көрсөтөйүн, э? 0 мен пидин арасы, 0 градус мен пидин арасында оң мандар кабылдап турат, көрдүңүз да? Мына жер оң мандар го. Оң мандар кабылдап турат. K минус 1, яны K бүтүн сан дегенден кийин минус 1 деп болгон кезде, минус xpk'ден минус пидин арасы. Минус xpk'ден пидин минус пидин арасы оң мандар кабылдап турат, көрдүңүздөр, э? Ар карай xpk'ден ар карай xpk'ден 3pk'ге дейинки аралыкта го. xpk'ден 3pk'ге дейинки аралыкта тагы оң мандар кабылдайт. Ол K тең 2 болгон кезде. K'ның орнына бүтүн мандар коя бересиздер. Yani sol aralıkta funksiya oң мандар кабылдайт. Al pi plus xpk, xpi plus xpk aralığında ters mandar kabılдайт. Şimdi k teng minus 1 berip koyayım, k'ga 0 berip koyayım, i k'ga plus 1 berip koyayım. Bunca minus 1 bereyim. Minus 1 beretin basamız nerge 2 köbü, yani pi minus xpi var, yani bu minus pi şadı. K'ga минус 1 беріп жатырмын. Минус 1-ді мерге көбейтсеңіз, минус xpi болады, xpi-ден xpi алады, 0 болады. Минус pi мен 0-дің арасы теріс мәндер. Көрдіңіз көріп тұрғандай, теріс мәндер қалдайтын еді. Мен k-ға 0-ді беретін болсақ, 0 болады да, pi болады. K-ға 0 беретін болсақ, xpi болады. Яғни pi мен xpi-дің арасы, pi мен xpi-дің арасы, ters mandar kabılda otur. K'a bir bir sekizde, yani ar jağından periodun ar işe abiledi. Şimdi 7-ci. Y'ten sin x funksiyası mın aralıkta öset, yani minus pi bölüngen 2 plus 2 pi k, minus pi bölüngen 2 plus 2 pi k, jene pi bölüngen 2, pi bölüngen 2, 2 pi k, plus 2 pi k. Осы аралықта функция өседі. Өсіп барады. Мен көрейік. K-ға қандай да бір мән берейік. Мен K-ға 0 бере салайын, я. Өйткені K бүтін сан ғой. 0-ді қоятын болсақ, K-ның орны бізде минус 90-нан бірден градуспен жаза салайын. Пи бөлінген екіден. И 0-ді қоятын болсаңыз, одан 0 болады да 90-ға дейінгі аралық. Минус 90-нан 90-ға дейінгі аралық. Минус 90 деп отырғанымыз мына жер. Минус 90-нан плюс 90-ға дейінгі аралықта функция өседі, өсіп отыр. Өседі. Енді k-ға міндетті түрде 0 емес, енді k-ға минус 1 беріп көрейін, мен сол жақтан. Сонда минус 1-ді нерге қоятын болсаңыз, минус 2π болады, мынау минус. Мен градуспен жасақ та болады, минус 90, минус 360 болады, сонымен минус 450 градус болады. Минус 1-ді мынаған қоятын болсаңыз, 270 градус шығады. Yani minus 450'de minus 270 kadar sarılığında funksiya besetme. Minus 270 kadar sarılığında besip gördüm yaktan. Bu anlayacaktan ben arayı. Dolayısız var mı? Siz de verseniz şeksiz bu kompüter betine simaydı mı? Şeksiz kete bir dedi. Sınıklı oldu de olayım. Yani kim bu aralıkta del olsun dey?
90 қосылған 2 пи, яғни 90 мен 270-тің арасында 90 мен 270-тің арасында келмейді. Мынау айтып отқан. Келмейді. 90 мен 270-тің арасында 90-нан басталды. 270-ке градусқа дейін функция кеміп жатыр, кеміп жатыр, кеміп жатыр, кеміп жатыр. Келмейді. Сөйтіп шығады. Арғы 8-ші қасиеті, y-тің sin x функциясының экстремумдары, яғни x минимум минус 90, минус пи бөлінген 2, плюс 2 пи ка, минимум деп отқан, төменде жатқан, иә? Мынау ғой айтып отқан, минимум. X минимум минус пи бөлінген 2, плюс 2 пи ка. Яғни, келесісі 2 пи ка, мына жерде минимум. Келесі тағы кете береді сол. 360 градус қосылып кете береді ғой, яғни өйткені периоды бізде 2 пиге тең, мына аралық 2 пи. 2 пи сайын дәл осылай график қайталана береді. Келесі максимум пи бөлінген 2 плюс 2 пи ка. Максимум деп отырған мына нүкте. Пи бөлінген 2 плюс 2 пи ка. Пи бөлінген 2 пи ка. Мынау бұл максимум. Үстінде жатыр ғой максимум. Мынау минимум. Функцияның ең үлкен мәні 1-ге тең. Функцияның ең үлкен мәні 1-ге тең. Функцияның ең кіші мәні минус 1-ге тең. Сонда болайық. Осы қасиеттерді білсеңіз, график салғанда да, есептер шығарғанда да қиналмайсыздар. Тағы да ең бастысы, тригонометриялық функцияның кестедегі мәндерін жатқа білуге кеңес беремін барлықтарыңызға. Мысалы қарастырайық, егер тең синус х минус 2 функциясының графигін салайық, иә? Бірінші мен жалпы синус х функциясының графигін салып алайық. Синус х функциясының графигі қалай еді? Синусоида еді. Мен синусоида салдым. Енді минус 2, яғни 2 бірлік осы график төмен қарай сырғи салатын міне. Жалпы функцияның графигі мына жерде еді ғой. Былай кеткен еді ғой. Енді мынау синус х функциясы, мынау синус х минус 2 деген функция, иә? 2 бірлік, әрбір нүктесі 2 бірлік сырғыған көріп тұрса, 2 бірлік төмен қарай сырғыған. Егер де мына жерде қосу болса, 2 бірлік жоғары көтеріледі. Егер 1,5 болатын болса, 1,5 бірлік көтеріледі деген сияқты ғой. Егер бізге синус х азайту 3 деген сал дейтін болса, функция. Яғни мына синус х синусоида деген график бар, мына бастапқы график. Сол графиктің әр бір нүктесі 3 бірлік төмен түседі. Мысалы, 0-дан 0 деген нүкте 3 бірлік төмен түсе салады. Мен қазір синус х минус 3 деген функцияның графигін көрсетемін. Мына 1-дің тұсында тұрған нүкте 3 бірлік түскен кезде 1, 2, 3 бірлік, яғни мына жерге келеді. Пи деген нүкте мына жерге келеді. Былай кетіп жатыр. Әр бір нүктесі 3 бірлік төмен түсе салады. Мысалы, бізге берілсін, f от x тең синус х функциясының графигі беріліп тұр қазір мына синусоида деген график. F от x функциясы берілген, синус х деген график, яғни оған жаңа 2 бірлік азайтқан едім ғой. Яғни минус 2-ге 2 бірлік азайтайын, иә? Міне 2 бірлік азайтсам мына жерге келеді. Міне 2 бірлік азайтсам төмен қарай түседі. Осы сырғи береді, егер қосу болса жоғары қарай шығып кете береді. Былай міне осылай ойнай береді ол. Ол д-ға байланысты, көріп тұрғандарыңыздай мына д-ға байланысты. Д артқа, яғни плюс болса жоғары қарай шығып кетеді, минус болса төмен қарай сырғи береді. Түсінікті болды деп ойлаймын, бұл д-ға байланысты. Ал енді синустың алдында бізде өйтіп келуі мүмкін ғой, 2 синус х-ті сал деп, иә? Бұл кезде қалай болады? Мысалы синус 2 х-ті салайын мен. Синус 2х болған кезде оның бойы 2-ке болды. Жоғарғы жағы 2-ке тең, төменгі жағы минус 2-ке тең болады. Бұның алдындағы коэффициент артқан сайын ол функцияның бойы өсе береді. Былай ал 0-ге ұмтылған теріс санға қарай ұмтылса ол функция жайыла бастайды. Былай жайылып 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 0-ге келген кезде 0-ге көбейтіледі де ол жоқ болып кетеді. Енді синус
Yani sinüs x, yani sinüs 2x, sinüs x, sinüs 4x болған кезде қалай өзгереді соны? Соған тоқталайын, иә. Синустың алдындағы коэффициент. Онда ол функция былай қысыла береді, сығыла береді. Бұрышына ұқсатып көрдіңіз ба? Былай сығыла береді, былай. Ал егер нас x-тан қандай да бір сан алынып немесе қосылып тұрса, онда қалай өзгереді? Оны тоқтайға, ол x өз бойымен жылжиды ол. Өйткені алдыңғы функцияларды қарастырасыңдар ғой, функцияны түрлендірулерде. Жақшаның ішіндегі x-ға қандай да бір сан қосылып немесе азайтып тұрса, ол x өз бойымен жылжиды. Мына x өз бойымен жылжиды. Мынау y өз бойымен жылжиды. Мынау алдындағы коэффициенттерге байланысты ол қысылады, сығылады. Өздеріңізге белгілі, мына функцияның графигі. Мына функцияның графигі болсын. Қатысты ма? Түсінікті шығар, иә? Енді оқулықтарымнан есептер шығарайық. Бұл мектеп баспасындағы оқулықтарымнан алдым. 11-де 1-ші есеп. Функцияның жүк болатынын дәлелдеңдер дейді. Енді жүк функция жайында алдындағы мағлұматты қайтадан бере кетейін. Яғни минус x болған кезде бұл f от x-тің өзіне тең болу керек, иә. Минус x қойсаңыз да x-тің орнына бәрібір сол f от x бастапқы функция шықса, онда ол функция жүк болады деген, иә. Енді біріншісін көрейік. F от x белгілі функция. Енді минус x-ті қойып көрейік. Минус x квадраты қосылған синус квадрат минус x. Тең жалғастырамын. Метр бөліп қояйын қазір екінші есепке. Тең болады. Минус x-тің квадраты x квадрат болады деп. Енді минус x-тің квадраты, яғни минус x деген кезде алдына синус минус x-іміз алдына шығатын еді ғой. Минус тұрма. Квадрат болған екен екеуінен де минус шығады да оң санға айналып кетеді. Яғни синус квадрат x. И бастапқы функция бізде бастапқы функция шықса, онда функция жұп болады дегенбіз, яғни бұл функция жұп функция екен. Екіншісі дәл солай, f минус x-ті қоямын орнына, сонда минус x-тің 4 дәрежесі көбейтілген синус квадрат минус x. Бәрібір бұдан дәрежесі жұп болғандықтан x-тің 4 дәрежесі болады. Синус бұл да жаңағындай x квадрат. Синус квадрат x болады. Яғни бастапқы функция шықты. Бастапқы функция шықса, онда біздің функциямыз жұп. Яғни жұп екенін дәлелдедік. 11-де 1-ші есепте тағы да бізде есептер бар оқулықтарында. Соны үйде орындасаңыздар болады. Ары қарай 11-де 2-ші есеп функцияның тақ болатынын дәлелдеңдер. Енді тақ функция жайында. F от x функциясына, яғни минус x-ті қойған кезде дәл сол функция шығу керек, бірақ алдына минус таңбасымен шығу керек. Яғни бұл тақ функцияның ережесі еді. Біріншісі, f минус x-ті қоямын. Минус x-тің кубы қосылған синус минус x тең. Жалғастырам. Минус x-тің кубы минус x куб болады. Мына синустың ішіндегі x-тің алдындағы минус алдына шығады, синус x болады. Енді екеуінен де минус таңбаны шығарып жіберейін. Сонда біздің функциямыз x-тің кубы қосылған синус x. Бастапқы функция жақшаның ішінде шықты, алдында минус таңбасымен. Бастапқы функция минус таңбасымен шығатын болса, онда ол функция тақ болады. Яғни функция тақ екенін дәлелдедік. Келесі екіншісі, f от x функциясына минус таңбалы x-ті қоямын. Минус x-ті қойып көрейік. Сонда минус x-тің 5 дәрежесі синус квадрат минус x тең. Жалғастырам. Мынау минус алдына шығады. X-тің 5 дәрежесі болады. Синус квадрат болған екен ол оң болып кетеді. Синус квадрат X-тің өзі болады. Яғни бастапқы функцияның өзі шықты. Алдында минус таңбасы бар. Не функция тақ. Бұл 11-де 2-ші есепте де тағы да есептер бар. Сол есептерді үйде өздеріңіз осыған қарай орындасаңыздар болады. Біз ары қарай кеттік. 11-де 4-ші есеп берілген функцияның ең кіші оң периодын табыңыз. Синустың ең кіші оң периоды 2 пиге тең еді. Соны алып алайық. Яғни синус 2x-іміз ішінде тұрған 2x-ті осыған теңестіремін. Сонда 2x тең 2 пиға. Сонда x-іміз тең болады пиға. Ең кіші оң периоды бізге жауабы
Ең кіші 10 пи еді, пиге деген. Пи да қарып қойсаңыз, 2 пи болады. Келесі екіншісі. Екіншісі бізде бұлай. Y тең синус 4x косинус x қосылған синус x косинус 4x. Бұл қандай да бір формуланы беріп тұр. Бұл қосу формуласын беріп тұр. Бұл y тең, жалғастырамыз. Бұл синус 4x қосылған x функциясын беріп тұр. Арғы жалғастырамыз. Sonra bizim funksiyamız buna tırtıyor olan sinus 5x. Canan ayıttım. 5x'de neye tengestirelimiz dedik. 2 pi'ye tengestirelimiz. Sonuçta x'den 2 pi bölgen 5 oldu. Yani cevabı en kişi 10 periyodu 2 pi bölgen 5'e ten. 2. Tüsünükte boldu diye bu oylayımın. Arğınay. Bu tolunda 11'de 10 çizip. Жанды геометрия деп аталады. GeoGebra деген бағдарлама. Осыны қолданып функцияның графигін салыңдар дейді. Енді график бойынша функцияның өсу, кему аралықтарын жазыңыздар дейді. Бізде график бойынша функцияның өсу, кему аралықтарын жазыңыздар деген. Яғни мына бірінші есептің сызбасы дайын болды. Өсу, кему аралығын жазамын. Мен менде минус пи бөлінген 6-дан бастап іздейін иә минус пи бөлінген 6-дан деп қарастырайын период бұл жерден бастап и мына бір нүктеге дейін 11 пи бөлінген 6-ға дейінгі аралықта қайдан қайға дейін өседі қайдан қайға дейін кемиді сол аралықты жазып берейін иә осы сызбадан минус пи бөлінген 6-дан өсіп бара жатыр функция өсіп бара жатыр өсіп бара жатыр өсіп бара жатыр өсіп бара жатыр и 5 пи бөлінген 6-ға дейін яғни минус пи бөлінген 6-дан 5 пи бөлінген 6-ға дейін функция өседі. Дәл осы функция өседі. Сол 5 пи бөлінген 6-дан 11 пи бөлінген 6-ға дейінгі аралықта функция кемейді. 11 пи бөлінген 6 кемит. Төмен қарай сызған кемит, жоғары қарай сызған өседі деген белгі деп түсінесіздер. Түсінікті болды деп ойлаймын. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау саламатта болып тұрыңыздар.